Көшпенділер ойынның көркі енді қыза түскендей, ертең ел асыға күткен бәйге басталады. Сарыарқаның сайын даласына атағы алысқа кеткен сәйгүліктер жиналып жатыр. Жұрт аузында жүрген жұмыр тұяқ, талай аламанның алды болған талхиз, секрет пен тұмар қазірдің өзінде жер тарпып тұр. Қырғыздың атақты қара қызы мен қарагері де бәйгеге қосылады деп күтілуде. Сарапшылар дүбірлі додаға келген тұлпарлардың барлығы осыған дейін іріктеудің өткенін айтады. Қазақ атбегілері дәстүрлі бәйгеге жалпы саны 40-қа жуық ат қосады. Құнандар 11 шақырымға, топқа түскен тұлпарлар 18 шақырымға, ал аламанға қатысатын жүйріктер 25 шақырымға шабады. Жорға жарыстың қашықтығы 9 шақырым. Бұдан бөлек ұшқыр бәйге де болады. Талхиз бар, жұмыр тұяқ бар, одан кейін тұмар бар, барлығы осы жерде бәйге алаңына шығады. Қырғызстаннан да осы аттар келген жоқ. Атақты қарағыз бүгін тұсауы жолға шықты. Ертең бұйырса Астанада болады қарағыз. Оның сыртында қарагер деген ат келе жатыр. Қырғызстаннан Қазақстанда осы Алматы облысында өткен бәйгеде үшінші орын алған еді. Сол да жақсы шауып жүр, жақсы өнер көрсетіп жүр. Біздіңше енді алдын ала атбегілердің болжамы бойынша да осы қырғыз бен қазақ арасында бәсеке болады деген сөз айтып отыр. Я, ол анық, өйткені бұған дейін қарағыз екі рет Қазақстанға келіп, екі рет ұтып кеткен еді. Бұл жолы енді қарағыздың негізгі бәсекелестері бар.